Бәйге – ұлттық ат спорт ойындарының бір түрі. Қазақ танымында ат жарыстың аламан бәйге, үдемелі бәйге, айғыр, тай, құнан, жорға жарыс секілді көптеген түрлері бар. Аламан бәйгеде жүйрік жарыс аттары 20-100 шақырымды қашықтыққа шабады. Оның жолында айналып өтетін көл, сайсала, бел-белестер тәрізді кедергілі жерлер болуға тиісті. Аламан бәйге үлкен тойда, үлкен аста, тұрғалы тойлар мен мерекелерде жарияланады. Бәйгеде шабандоздың біліктілік шеберлігінің маңызы аса зор. Өйткені жарыс кезінде сәйгүлік қанша жүйрік болғанымен, оның шамасына қарай керек жерінде басын іркіп, немесе қоя беріп отырғанда ғана жеңіске жету әбден мүмкін. Бәйгеге қатысушы атын оздыру үшін өзі білетін, ережеде рұқсат етілген тәсілдердің бәрін қолдана алады. Ал қатарласып келе жатқан атқа қамшысын тигізуге, немесе қамшысын үйіріп басқа аттарды жасқауға, айқайлауға, ысқыруға, жарыс жолынан шығып кетуге, оның айналмаларынан төтелеп өтуге болмайды. Бірінші орын мәреге атының тұмсығы бірінші іліккен шабандозға, қалған орын аттардың келу ретіне қарай беріледі.